Ал солтүстік Қазақстан облысында жыл басынан бері 70-ке жуық өрт оқиғасы тіркеліп, 9 адам көз жұмды. Тілсіз жау жеке секторларда шарпыған. Сондықтан төтенше жағдайлар қызметкерлері үй-үйді аралап, пештерді пайдалану ережелерін түсіндіріп келеді. Аймақтан Самат Қайырденұлы әңгімелесін. Төтенше жағдайлар қызметкерлері орнатып жатқан мына құрылғы шырт ұйқыда жатқан жұртты оятады. Себебі бұл түтінмен улы газды анықтаса автоматты түрде дабыл қағады. Бүгін мұндай жүйе көп балалы Кулага отбасының шаңырағына қойылды. Жасыратыны жоқ, суық күндері түнде де пеш жағып артынша ұйықтап қаламыз. Әрдайым балаларымның қауіпсіздігіне қатты алаңдаймыз. Ал қазір 7 кішкентайым бар. Дәл осындай құрылғы жуырда Чистополь ауылында бір адамды ажалдан арашалады. Ұйықтап жатқан 1953 жылы туған азамат өрт басталған кезде дабыл қаққыштың даусынан оянып кеткен. Көшеден өтіп бара жатып, үйлердің бірі түтінге оранғанын байқап қалдым. Бірден оқиға орнына жетіп, ішке кірдім. Сол кезде қария өздігімен сыртқа шыға алмай жатыр екен. Бірден сыртқа шығарып, алғашқы медициналық көмек көрсеттім. Жылыту маусымы басталғалы өңірде 1200-ден астам үйге осындай дабылға қыш қойылды. Ал облыс орталығында бұл шаруалар әлі күнге жалғасуда. Себебі жеке секторда пеш жағып отырғандар көп. Петропавл қаласында улы газбен уланудан 8 адам зардап шекті. Оның ішінде 5 кішкентай бала. Сол төтенше жағдайлар болдырмау мақсатында жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп газ түтін қондырғыларын сатып алынды. Бүгінгі күні соңғы 3 жылда Петропавл қаласы бойынша 3000-нан астам әлеуметтік осал жанұяларға қойылды. Жыл басынан бері аймақта 62 өрт оқиғасы тіркелді. Салдарынан 8 адам мерт болды, тағы біреуі уланып қалған. Сондықтан мамандар сақтық шараларын назардан тыс қалдырмайды. Самат Қайырденұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, Хабар 24.